Мерекенің сәні алуан түрлі әдемі гүлдер. Осыдан 7-8 жыл бұрын қазақстандық кәсіпкерлер гүлдерді шетелдерден сатып әкелсе, бүгінде бизнестің бұл түрі елімізде де қолға алына бастады. Мәселен, Ақмола облысына қарасты Степногор қаласындағы гүлдер жылыжайында жылына 6 миллион дана гүл өсіріледі. Гүл өсіруші Алесия Барич өз ісінің маманы. Күніне мыңдаған тал гүл оның қолынан өтеді. Сүйікті жұмысына жанын салатын Алесия жылыжай ашылғалы бері осында еңбек етіп келеді екен. Мен гүлдерді орап жатқан уақытта осы гүлді алып қуанатын адамдарды ойлаймын. Сондықтан да гүлдердің мінсіз болуын қадағалаймын. Жұмысым өзіме қатты ұнайды. Гүлдерді күтіп баптап, оның дұрыс өсуіне жағдай жасайтын мұнда 50-ге жуық қыз бала жұмыс істейді. Әрқайсысының өзіндік міндеті бар. Айтуларынша, раушан гүлінің толық жетілуі үшін 2 ай уақыт қажет екен. Біз бұл гүлдерге өз жылуымызды береміз, барынтамызды салып, оларды күтіп баптаймыз. Жұмысқа көтеріңкі көңіл күймен келсең, гүлдерді соған сай құлпырып сала береді. Бұларда тірі жан секілді ғой. Мұндай жылыжайлар Қазақстанда саусақпен санарлық. Бұл жерден күніне 15 мың дана раушан гүлі Қазақстанның 15 қаласына жөнелтіледі. Жылыжай басшылығы мұның барлығы мемлекет қолдауының арқасында екенін айтады. Айта кету керек, осыдан 7 жыл бұрын ашылған нысан 2013 жылдан бері бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасына қатысып келеді. Біз раушан гүлдер мен қызғалдақтарды тек жергілікті нарыққа ғана емес, Ресей аумағына да жіберіп жатырмыз. Яғни экспортқа шығып отырмыз. Мемлекет бізге қаржылай көмек беріп отырады. Сол себепті кәсібіміз тұрақты дамып келеді. Еліміздің солтүстігінде теңдесі жоқ гүлдер жылыжайы қазір қарқын алып келеді. Ең бастысы мұндағылар әрбір отбасыға қала берді, әр жанға қуаныш сыйлап отырмыз деп марқаят. Дамир Берікұлы, Анатолий Полянный, Ақмола облысы.